Абай Құнанбайұлы. Өлсем, орным қара жер, сыз болмай ма? Өлсем, орным қара жер, сыз болмай ма? Өткір тіл бір ұялшақ қыз болмай ма? Махаббат ғадауатпен майдандасқан, қайран менің жүрегім мұз болмай ма? Амалсыз тағдыр бір күн кез болмай ма? Біреуге жай, біреуге тез болмай ма? Асау жүрек аяғын шалыс басқан, жерін тауып артқыға сөз болмай ма? Сонда жауап бере алман мен бейшара, сіздерге еркін тиер, байқап қара. Екі күймек бір жанға әділет пе? Қаны қара бір жанмын, жаны жара. Жүрегіңнің түбіне терең бойла, мен бір жұмбақ адаммын, оны да ойла. Соқтықпалы, соқпақсыз жерде өстім, мыңмен жалғыз алыстым, кінә қойма. Жасымда албырт өстім елден жырақ, айлаға, ашуға да жақтым шырақ. Ерте ояндым, ойландым, жете алмадым, етек баста көп көрдім елден бірақ. Ой кіргелі тимеді ерік өзіме, сандалмамен күн кешкен түспе өзіме. Өзі ермей, ерік бермей жұрт қор етті, сен есірке, тыныш ұйықтат, бақ сөзіме. Ішім толған умен өрт, сыртым дүрдей, мен келмеске кетермін, түк өндірмей. Өлең шіркін, өсекші, жұртқа жаяр, сырымды тоқтатайын айта бермей.